Ақшам шерифлерiniz қайырлы olsun aziz телесерджілер. Бүгін январьның 31 милет телеканалында Хаберлер информацион программасы тақдым етіле. Студияда мен Алимия Кайбулаева çalışам. Ешімдікі саатқа бөлі мәліматнен таныш етеміз. Русия Федерациясы Devlet Думасының мебусы Руслан Бальбек гражданларының қабыл етті. Қырым Cumhuriyet Milletler Ара Münasebetler ve Surgun etilgen gражданлардың işleri boyunca toplaşuv olup geçti. Ахмеджит район belediye teşkilatının başı Sarabuz kasabasını ziyaret etti. Ахмеджит kasabasında ceminin koruculuk işleri devam etmekte. Bu ve diğer malumat bizim yayınımızda. Бүгін Ахмеджитте Русия Федерациясы Devlet Думасының мебусы Руслан Бальбек гражданларының невбетіке қабыл етілуіні кечірді. Ярмаданың чешет регионларынан келген Қырым сакинлері чешет суал ве меселелерінен чықышта болундылар. Мевзуны Султания Ситакаева девам ете. Бүгін 20-ден зияды инсан Devlet Думасының мебусы Руслан Бальбекке чешет меселелерінен мұраджат еттілер. Жоқ балалы Аметовлар Құрантасы енді 10 елдан зияде наразылық акциялар дамартыларында Балаклавская соқағында пропискасыз яшайлар. Олар бұл топрақны қанун бойынша ресмилештіріп оламайлар. Шу себептен башқа меселелерді пейда ола. Муж строил, сам поднимали за свои деньги. Біз evimizni o'z kuchimiz ila qurdik. O'z damartamizni resmiylashtirib olamaymiz. Shu sebepten propiska yo'q. Bizde 5 balamiz бар. Ularni maktabga almaylar. Hech bir imtiyozlarni qo'llanmaymiz. Rusya Federatsiya Devlet Думасының мебусы Руслан Бальбек білдірді ки, шер мемуриетінің ветопрақ мұнасебетлері бойынша Cumhuriyet комиссиясының қарарына бинаен Балаклавская соқағында олған массив бүтінлей қанунлаштырылacak. В любом случае людьми будут получены правоустанавливающие документы. Важно, чтобы сейчас земельная комиссия отработала этот вопрос совместно с городской администрацией. Вот здесь только вопрос времени. Екі балалы Айша Нафиева Бавурчы қасабасында ятаханеде вақтынша яшай. Onun осевы yok. Баллары olғаны себебінден ішке кірмеге чаресі yok. Умедотеки мебусқа мұраджат еткен сон, onun meselesi çizilir. Дали мне комнату в общежитии. Yataqhanede mana bir oda ayırdılar. Ama fevral ayında bu odanı boşaltmak gerek. 2 balanen yolda kalam. Руслан Бальбек қайдытты ки, бір мұраджат незарет етіле. Олар бақылып, керекли нәтижелерге ерішілежек. Прямой диалог позволяет в первую очередь услышать проблемы и, естественно, сопроводить их до необходимого результата. То есть, естественно, люди понимают, что в данном случае эта коммуникация позволяет им действенно решать, эффективно решать свои вопросы. Хатырлатамыз, Русия Федерациясы Devlet Думасының мебусы Руслан Бальбекнің даими қабылханесі базар әртесі чаршембе ве жұма күндері çalışа. Кележек сефер бойле гражданларының қабыл етілмесі февраль айының сонында өткерілежек. Султания Ситакаева, Дмитрий Низовой, Миллет үшін. Бүгін Қырым Cumhuriyet Milletler Ара Münasebetler ve Surgun etilgen gражданларның ішлері бойынша Devlet комитетінде іш топлашуы олып кечті. Бұл топлашув Қырым инкишафының федераль мақсади программасына омурге кечірілу бойынша кечірілді. Көршув кетішатында реабилештірілген халықларының абаданлаштыру объектлері ақында сөз үрсетілді. Бұл ақта бізім невбеті келевхамызда. Қадырлатамыз, кешкен авто милитерара Devlet комитетінің рейсі Заур Смирнов Қырым Cumhuriyet башы Сергей Аксеновнен көрішті. Бұл көрішівді Қырым Cumhuriyetінің башы Ярамадада олған милитерара мұнасебетлеріне юксек севейді қимет кесті. Әмді қайдетті ке бұл сене федераль мақсади программаға бинайын керекли нәтижелерге ерішмек керек. Сохранение мира, спокойствия и уважения – это задача, которая в текущем режиме, слава богу, выполняется вами. То есть я знаю, что вы большой объем работы в этом направлении делаете. Но, тем не менее, то есть необходимо вот все, что касается обустройства объектов, подведения инфраструктуры, необходимо тоже выполнять согласно сроков, обещаний, которые давали людям. Милитерара Devlet комитетінің рейсі Заур Смирнов иш топлаушывның чертевесінде құручыларыне меморияттерінің векілерінен федераль мақсади программы идарелерінің векілерінен көрішті. Бұл 38 объект құрылмасы планлаштырыла. 10 объект құручылығы енді башланды. Бұл 7 бала бақшасы Қырым татарлар топлу яшаған қасабларында 2 мектеп ве Қырым Муиндислик педагогик университетінде полиэтник медини меркездір. Как известно, в прошлом году мы заложили 10
таковых, и, соответственно, в текущем году еще 28 объектов, в целом 38. Это жилые дома, объекты инфраструктуры, детские сады и школы. Ну, есть, естественно, проблемы текущие, которые будут решаться в административном, в рабочем порядке. Есть определенные достижения. По сути, сегодня самое главное – не отходить от контроля, не отходить от графика строительных работ. Сегодня в соответствии с поручением главы республики мы очень жесткий достаточно разговор вели с нашими коллегами по подрядным организациям. Конечно, здесь надеемся полностью на их выкладку с тем, чтобы люди получили те объекты, которые запланированы к вводу в эксплуатацию вовремя и в соответствии с теми планами, которые были озвучены ранее. Bundan gayrı Заур Смирнов Rusия президенті Владимир Путиннің реабилитирген гражданларының абадалаштыруына 10 миллиард рублей айырылачағы ақында сөзлеріне қайдетті. Бұл вазиетті есе бюджет паралары масраф етулевіне низарет етмек керек. Более кеби топлашывлар систематик шекілді алып барылыжақ. Асан Беблаев, Эдем Исмаилов, Мелет телеканалы. Кезлев шайыр хастаханесінің экімлері 35 яшындаки Артур Апсиметовны баш миіне кечірілген уч амелияттан sonra аяққа тұрсаттылар. Шымды ватандашымыз девамлы, тедевиленувде мұқтач. Ерлі акимиет векілері оз тарафындан кереклі ярдым көстерелер. Тәфсилатлыжа Сабрия Халиляеваның левхасында. Кезлевнің бірінші санлы хастаханесі Артур Апсиметовның екінші еві олды. Бір ел девамында ватандашымыздың баш миіне уч амелият кечірілді. Артур нейрохирургия бөлігінде тәдевелене. Бірінші сефер о хастаханеге Сақ районындан 2016 сенесі январь 29 күні оғрады. Екімлер айтқанына көре хафа ми ярасы себебінден амелият япылды. Соңра оны евге қайтардылар, амма бір қаш вақыттан сон ярасы ырынлеп башлады. Артур кенеде хастаханеге тұшты. Нетижеде бұл кемік парчасыны кесіп алмақ керек олды. Бүгінгі күнде Артурның алы баяғы гүзелже. Инфицированная кость уже закрылась. Инфекцияға оғраған кемік енді грануляцион түйімге чеврілді демек мүмкін. Түйімнің қазаланған мейданы 1 квадрат сантиметрні тешкіл етмекте. Шымды біз бұл яра тезден тәвеленмесі үшін керекли процедураларыны кечіреміз. Тибби ярдым көстерілген хадимлерінің ярдымынен Артурның сағлығы яваш-яваш еріне келията. Элбетте керекли әрекетлер ер күні япыла. Ежедневно Артуру 2 раза проводится. Күнде Артурның ярысыны эке кере яныдан саралар. Перекис водорода ишлетеле sonra мерем яқамыз. Теміз бинтнен қапатамыз. Бойлеліктен яра әрдайым теміз тұтыла ве яқын вақытта оның вазиеті яқшы олajaq. Артур өзі чоқысы шейлерін қатырламай, ләкин екемлерге ярдым екенлері үшін миннетдарлық білдіре. Нормально. Хорошо. Менің алым яқшы, аш да лезетлі, мұнда ердайым саба, уйлейде ақшам ашаймыз. Белли олды ки Артурның өз еві yok. Оның умыр архадашы баласының Сақ районында кираға алған евде яшайлар. Мукарам Рахматова Апсиметовлар хорандасыны жоқтан біле. Оның білдіргеніне көре хастаханеден шыққан соңра Артурға реабилитацион мерkezде девамлы тедевилев керек. Ему сейчас на данный момент Артурға хастаханеден шыққандан sonra ona реабилитацион мерkezде көзлеріні тедевелемек керек. Ләкин оның хорантасында бұның үшін әрай төленген 5000 рублей yok. Біз Кезлев шер мемуриетіне мұражатта бұлындық. Мемуриет башының муавины Эльмар Мамбетовға бұл вазиет таныш. Ватандашымызны керекли шейлернен темин етмеге тырыша. Бұндан ғайры мемур айтқанына көре Артур Апсиметовға мади ярдым берілуі ақында меселе бақыла. Сабрия Халиляева, Умер Мустафаев, Миллет үшін. Қырым Жұмхурет елбасшысы Сергей Аксенов Қырымның юқары махкемесінде Ақтем Чийгозның іші бойынша шат оларақ чықты. Чийгоз 2014 сене февральның 26-сында қалабылықлар тешкіл етілуінде қабатлана. Жұмхурет елбасшысы әмде олдықча ачық олғанны, тақиқат ве махкеме иле ішбірлік етмеге азыр олғанны білдірді. Сергей Аксеновның фікіріне көре бұл іш бойынша малюмат ве шатлар етерлі. Ахмеджит районында район шурасының күнлері девам ете. Бүгін исе Ахмеджит район беледие тешкелетінің башы Ахмеджит район шурасының рейсі Михаил Макеев Сарабус қасабасына зиярет етті. Зиярет черчевесінде омебуслар корпусы иле көршіп, бір қач ичтимай объектлерде болынды. Мұхбиріміз Айша Шулакова тәфсилатлар иле девам ете. Ахмеджит район шурасының рейсі Михаил Макеев Сарабус қасаба шурасының реберлігі бірінші нөвбетті қаза емескенден көшірілечек 28 қорантай үшін құрыла айтқан чоқ квартиралы евні зиярет еттілер. Бұл 5 қатлы ев гарнизонда ерлеші. Эпысы экспертизалар кечті құрыжылық толу шекілді алып барыла. Канализация кечірмек бойынша лейха ішлер бежірілді. Газда олajaq. Bundan gayrı bu territoriyada sürgün olungan gражданлар için 266 kişilik çok kvartiralı ev kurulacak.
Evnin эксплуатацияға кірсетілуі сентябрь айында планаштырыла. Сарабуской шурасының башы Игорь Чечкин айтқанына көре, иллериде мында абаданлашқан микрорайон. Онайтлы шарайетлер олачақ. Bundan соң чықыш топлашуының iştirakçileri янгынға оғыраған Меденет евінің бинасына yol алдылар. Шымды бина қазайы алда. Янгын 6 ел evvel yüz berdi. İnşaat ise аляда тамир етілгені жоқ. Мында олған төгереклер вақытынша мектепке кечірілді. Меденет евіні есе тамир тежеміз, чүнки бина ескі ве қазайы алда бұлына. Меденет еві башқа ерді құрылacak. Зиярет черчевесінде район реберлігі Қарача қанғын койының яны спорт мейданында бұлынды. Озе маневи стандартлар бойынша құрылған мында мақсус ризна ортю төшелген. Объектінің фияты 1,700,000 рубле. Бөле мейданлар башқа көйлерде де құрылacағы қайдетілген еді. Бұндан ғайры бүгін мебуслар корпусыле мұшавере кечті. Мебуслар раатсызлаған суалеріні бере білділер. Койының ветеранлар шурасының рейсі Василий Бабинецкий Сарабузда сквер құрылығы ве Совет бірлігінің экидефа қараманына абиде тікленілмесі мойым олғаныны қайдетті. Бұның үшін енді топрақ айырылды. Этот памятник Бу абиде керчектенде улу адамға бағыланacak. Белгиніміз кибі у алупкада доғды ве ветераналарға анда қатмақ ағыр ала. Хусусын Сарабузда Ментхан Джинг вақытында учхан аэродром да бар. Михаил Макеев или мебуслар бір sıra суаллерні сеслендірділер ве оларны чезілуф yollarını белгіледілер. Гвардейское сельское поселение в этой части. Сарабуз қасаба шурасы башқа ағмешіт қой шуралар арасында бірінші ерні алмақта. Район шурасы күні черчевесінде район шурасының башқа елбашыларына да бұл программа бойынша актив iştirak etmek tavsiye etili. Meselelerini beraberlikte çözmege tırışmağa devam etsinler. Район шурасы күні черчевесінде сесленdirilgen эпосы meselелер район шура реберлігінің незареті алтында алынacak. Айша Шулакова, Энвер Аблезис, Миллет үшін. Қырым көпірінің нақлие қавсызлығыны темин Этуфиле Русия Федерациясының нақлие назирлігінің қорув идаресі ұғырашачақ. Бұқта Русия кемиетінің емірінде сөз үрсетле. Бөле қарар кереч боғазы кечетінде нақлие қавсызлығыны темин етмеге имкан бережек. Ресиканың мөйліфлері Русия нақлие назирлігінің қорув идаресі информацион телекоммуникацион ағлар малюмат топлануы ве ишлетілув системалары яратылмасы бойынша бұйық тәжірибенен сайбы олғанны қайдеттілер. Ахмечт қасабасында Жума Жаминің қорыжылық ішлері девам етмекте. Бина ерлі мұсылманларының ве қыры мұсылманлар дини дәресінің ярдымы иле құрыла. Да 2011 сенесі бұ Жаминің темелі қойылған еді. Бүгінгі күнде насыл ішлер бежерілген ақта біздім левқамыздан білерсіңіз. Бүгін ерлі жеменің көрініші айны бойледір. Құрыжылық ішлері да екінленгені жоқ. Олар ерлі мұсылманлар пара топлаған вақытта девам етіле. Бұл иншаат келечекте тарихи адыны сақлап қалажақ. Вяхмечит жемесі деп атланacak. Бүгінгі күнде бұл ерде епсі кереклі одалар яратылған. Ахмечит районның имамы Лёман Абдураманов тариф етеки, ерлі сәкенлерде құрыжылық ішлерде иштирак етелер. Амашымды иш тоқталды, пара жоқ. Оның үшін имам первасыз қалмаған инсанларға құрыжылық екінлемеге ярдым етмек режасынен бұлынды. Жамының ішінде мына дерсханеміз бар, сон имамханеміз бар, кірішлер бар, кіріш ақайлар үшін айыры, апайлар үшін айыры. Ве ішлеріміз девам ете. Иншалла сау болсақ, яваш-яваш кенеде құрып кележекміз. Егер дейм, ярдым қолын ұзатажақ кішілер болса, біз азырмыз. Ярдым берсеңіз, бұл ішлеріміздің кене девам етеріміз. Ама шындығы заманға ше мына қиын қалды, парамыз қалмады, оның үшін ярдым сораймыз жемәтімізден. Егер шәресі болса, ярдым берілсе, Аллах разы болсын, яқшы олар еді. Ахмечит жемесі учиусы инсанны сығдырачақ. Бүгін қыры мұсылманлар муфтисі Ажемир Али Аблаевның рижасы иле оқув сынып құрылып бітті. Бұл ерде қадынлар веркеклер үшін афтада бір кере ислам дini бойынша айры дерслер кечірілі. Çoğusu қасталандылар, та башқа ішлері шықтылар. Бүгін тек екідәне телебеміз бар. Біз шынды Құран Керимні үгренеміз. İslam hakkında, İslam din hakkında aytamız, ügretemiz. Son Kırım Tatar urf adetlerini aytamız. Жемінің içinde құрылған сынып жемат эрбабы Эмир Арабскийның ярдымы иле донатылды. О бұл ерге ралеве курсілерінің кетірді. Шымды де ярдым етмеке девам ете. Мы находимся сейчас в комнате. Біз шымды имамның одасында болнамыз. Мен бұл ерде компьютер масасыны қоймаға планштырам. Чүнки айны бұл шелер имамға çalışmaға ярдым етежек. Бүгін ерлі мұсылманлар еминлер ки Ахмечит жемінің құрыжылығы тез күнлерде екінленежек. Тезден бұл ерде мұсылманлар бераберлікте байрам ве жұма
жұма намазларыны қылажақлар. Алиме Кайбулаева, Асан Зивадинов, Миллет үшін. Сақ шайырындaki Көрек Чекув бойынша Қырым чемпионаты олып кечті. Ярышта генч қызлар ве оғланлар иштирак еттілер. Олар 2000 метрлік месафені, ең кічіклері ise 1000 метрлік месафені кечтілер. Тедбірде Русияде олажақ чемпионатта иштирак етежек намзетлерінің азырлығына қимет кестілер. Бұл спорт чештіні мұхбиріміз Диляра Шевкетова да огренді. Сақ мектебінде байрам кечірілді. Оны Көрек Чекув бойынша Қырым Федерациясы тешкіл етті. Қырым Жемхуриет спорт назирлігі ве Сақ шайыр мемуриеті бұтет бір кечірілуіне қол тұтты. Фахри мұсафирлер иштиракшылеріні ярыш башлануынен хайырладылар. Оларға мауфахиетлер тіледілер, ве идманжыға тешекірлер білдірділер. Поблагодарить за большую плодотворную работу по развитию грибного спорта на территории муниципального образования городской Хрусаки, высокий профессионализм и достигнутые успехи в деле подготовки спортсменов Апсиметова Амедов и Сағам аят үшінші аралтында Шериф Усманов біріншілер сырасында тренажер башына кечті. Ве өз спорт севиесіні көстерді. Тешкилятчылар бұл спорт чешіті Сақ шайырында фаал илерилгенini хайдеттілер. Күчлі идманжы да бұна себепчедір. Академическая гребля в городе Саки это... Академик Көрек Чекувы шерімізді 90-ынчы сенелерді инкишаф етіп башлады. Тренажерларда есте соңки 5 елда пейда олды. Бұл спорт чешіті шымды Русейді пек рағбетлі. Чемпионатларда кечірілі. Бұл себептен ярыш нәтижелеріне көре ең гүзел спортчылар февральның 2-ден 5-не қадар Москвада кечірілген чемпионатта иштирак етежеклер. Тренажерларда Көрек Чекув бойынша Қырым чемпионатында ве Қырым Жемхуриет біріншілігінде генч қызлар ве оғланлар иштирак еттілер. Олардың арасында 7 елдан зияде бұл спорт чештінен оғрашқанлар да бар. Нужно выносливость очень хорошая. Бұнда чадамлы олмақ керек. Күн азырлығы. Боле спортта тез вақытта нәтиже көстермек мүмкін дегіл. Яваш-яваш сабырнен. Беденіміз юклерге алыша ве сонында яқшы екін көстеріле. Мне очень нравится гребля. Мен Көрек Чекувны пек бегенем. Энді 2 елдан ері бұнын оғрашам. Бұтын ярышларда иштирак етем, ве олимпиадаға бармаға істейм. Сочи шәріне барып алтын медальны елге етмеге ниетім бар. Меня увлек этот спорт, потому что... Мені бұл спорт чешіті мерақландырды. Чүнки біз анда идман еттік. Анда достлар, медальлер олды. Ғалибе қазанмағы чүн тұрышмақ керек. Ярыш нәтижелеріне көре чемпионатта 2000 метр месафеде генч оғланлар арасында бірінші ерні Айдер Апсимитов алды. Қызлардан есе Юлия Жильцова Ғалибе қазанды. Акимет векиллері бұл спортқа айырылған мерақ бұйыл болғанына хайдеттілер, ве оның инкишафына қол тұтмаға сөз берділер. Я думаю, это самый благородный вид спорта, и мы должны в Крыму его очень развивать. Наша общественная организация «Инкишаф» будет содействовать тому, что этот вид спорта именно в Крыму развивался. Я думаю, через несколько лет эти ребята будут достойно представлять Российскую Федерацию на международных соревнованиях. Диляра Шевкетова, Аким Бекиров, Миллет үшін. Қырым татар медени тарихи асабалық музейінде 2016 сенесі девамында топланған қиметлі эшялардан тертіп етілген сергі açılды. Сергі бақшыш етув күні черчевесінде тешкіл олынды. Бұл байрам музей фондыны зенгілінештірген первасыз олмаған ресамларына, санат эрбапларына бағышланған. Мевзуна Мавиле Эюб девам ете. Tasviri sanatının belli erbapları ve aviskарларының bedi eserleri, 19-20 asırға ait olğan nağış ve toquculuq nümuneleri, milli aletler, eski fotosuretler, kıymetli vesikalar, bu digerliklerдің yapısını sergide görmek mümkün. Bu özgün digerlikler yardımıyla bizler icatlarımızın hayatına dalmağa imkanımız var, deyip teşkilatçılar. Geçen sene biz 700'den ziyade eksponat topladık. Çeşit sahalarda, çünkü bu müzeyin en esas işlerinden biri. Müzeler eksponatlar toplana, onlar sonra öğrenili, inceleni ve sergilerde gösterili. Bu en esas maksatlarımızdan biri. Ve geçen sene biz birkaç eksponat satın alıp olduk. Bu devlet programı boyunca ve kalganları hepsi bu bakışlar, hediyeler. Milli Muzeyimizin hadimleri insanlar ile teslim etken eserlerge kıymet kesip, onlarga teşekkürler bildireler. Serginin açılığında medeni asabalıqını saklagan sanat erbabları minadarlıq mükafatları ile taqdirlendiler. Sanat erbabları kaydetkenlerine göre tarihi mirasını saklamak ve yaş neslinin dikkatini celp etmek mühim ve gerekli iştir. Bunun emniyeti pek büyük halkımız için. Çok şeylerimizi halk görmüyor, bilmiyorlar. Şimdi
Bugünkü günde böyle imkaniyatlar ola, müzelerimiz teşkil oluna. Bunu teşkil yapan insanları bin kere bin yani memnunum, kıvançımı bildirem. Sağ olsunlar. Milli Muzeyimiz yıllar devamında halkımızın tarihi ve medeniyetine bağlı olan malumatlarını toplap gelmekte. Bugünkü sergi ay devamında takdim edilecek. Mavile Eyüp, Ramazan Alevapov, Millet için. İlanға geçemiz. Fevral ayının üçünde Devlet Komitetinin mütehassıslары Еді Құю районында әділетші консультациясını geçirecekler. Konsultasiya Пушкина 22 sokağında Memuriyet binasının 19. odasında saat 12'de başlanacak. Yazılmak için telefon 06 557 4 10 62. Şimdilik bu hepsi malumat olup geçken vakayalar hakkında daima haberdar olunuz ve gelecek haberler informasyon programmasının Rus tilindeki çıkışını saat 20.30'da kaçırmanız. Biz ile olunuz yarınға kadar sağlıkla kalınız.